жамбыл облысында өткен жылы 6 тоннаға жуық есірткі тәркіленді нақтыласақ 2023 жылдың 12-ші айында 576 қылмыстық іс қозғалыпты нәтижесінде заңсыз айналымнан 5 тонна 818 келі есірткі алынған аймақта қарасора есірткісі өсетін атышулы шу алқа орналасқан жыл сайын қарасора 2023 республикалық жедел алдын алу іс шарасы өткізіледі былтыр қазақстан республикасы ұлттық ұланның бүркіт әскери қызметшілері күш құралдары және қазақстан республикасының қорғаныс министрлігінің ұшқышсыз ұшу аппараттары тартылды тәртіп сақшылары қазіргі таңда әлеуметтік желде синтетикалық психотропта заттарға мен күресте күн тәртібінде тұрғанын айтады жедел іс шаралар арқылы қатар ұйымдасқан қылмыстық топтар анықталып ірі есірткі арналары қауылып қойылыпты